жер елдіктің негізі деген екен сонда хан. Осына есіңде сақта қасым. Шайбаның қарақшылары сыр бойын қыстап отырған бейбіт жұртқа қыстың өзі қырауды қырғидей тиюмен бұл. Шығында есеп жоқ. Жөн айтасың қасым. Сығанақ қаттанамыз. Осы шамбарындық басыңа бақ орнатса кәне. Егер ел тізгінін қолың алсаң, мен дешті қыпшақ жаққа аттап баспас едім. Менің ханым бұрындық. Мұхаммед Шайба. Аман болыңыз. Құлыным, Мұхаммед екеуің айтқан аманатын ұмытпағайсың. Оны бұзушы болма. Соқи қалсын. Келмен жерді жаудан қорқамасақ. Бәрі бекер хан. Бар пәле ауыз біршілігіміздің шоқтығында. Әр сұлтан, Бименбек, тек өз қарабасының қамын ойлаған соң қайдағы ауыз біршілік? Ол үшін мен әуелі жаратқан емнің жәрдемімен, сонан соң бұрындық ханның пәрменімен қазақ хандығының жалпыға ортақ жарғысын хатқа түсіруді қолға алмақ.